Сәлем алейкум, эфирден ETG программасы. Бүгін декабрьдің 23-ші жұма күні 23-ші студияда сіздер үшін мен Шевкет Наматуллаев жалғасам. Қырымбет Донбас ішгалден азат етілмесі үшін шешіп түрлі мұзакере механизмдерін қолданмақ керек. Бұны Украина тыш ішлер назері Вадим Пристайко Укринформға берген изатында айтты. Оның сөздеріне көре, Донбаста жеңіс тоқтатылуы мәселе Минскте үш тараптама контакт группа топлашуы ве Норманд форматында мұзакере етілді. Ләкин Парижде декабрь Доқызында кечірілген соңки Корошевде қырым мәселесі күн тәртібінде біле йоқайды. Ми турбуємося, що Крим усе ще знаходиться під окупацією, і шлях виходу із цього не погоджено. Тому ми беремося за будь-які можливості, зокрема ті, що є в Мінську. Але я згоден, що це і без того ускладнює нескінченно складні переговори в Мінську. Якщо бути прагматичним, то питання Сходу треба вирішувати тими механізмами, які спеціально сфокусовані на Сході. Кримські проблеми – іншими механізмами. Вадим Пристайко қайд еткеніне көре, Украина тарапы яңы елға жемкені олғанына қадар чоқ инсанны евіне қайтармаға істе. Деңіз тролінің там шартлары Минскте ұғынлаштырылмаған. Музакере видео бақ бастасынен кечірілгені білдіріле. Деңіз тролыны декабрьнің 31-не қадар кечірмеге планлаштыралар. Дегер тапсилатлар йоқ. Норманд форматында кечірілген Корошевден соң президент Зеленский елінің соңына қадар мабуслерінің эпосыны деңіштірмек аққында аңлашқанына қайд еткен еді. Русияның Женеве арби махкемесінде терроризм давасыны дүңгілемеге девам еттілер. Бүгін адвокатлар ФСБ хадимы Артикбаевны сұрғыдан кечірділер. Бұ вақытқа қадар о имайджелерінің ічбір суаліне там жевап бермеді. Суалерге білмейм ве хатырламайым деп жеваплар береді. Махкемеде Тимур Ибрагимов, Марлен Асанов, Мемет Белялов, Сейран Салиев, Сервер Зекиряев, Сервер Мустафаев, Эрнес Аметов, Эдем Смаиловнан давасы бақыла. Мабысырге қол тұтмақ үшін қырымдан бір чоқ инсан келді. Ләкен видео чықаралмасы ясақ етілген. Ишгалчылар, қырым татарлар Москваға барып, наразылық кечірмесін деп тенбиелевлер тархата. Ерлі полис хадимлері ев-ме-ев Европа аллерге тенбиелеп весіқаларына тұттыра екен. Ярын Москвада Ахмеджетте тұтылып, Хизбул Тахрирге ләқасы бар деп терроризмде қабатланған Эмиль Джемаденов, Теймур ве Узейр Абдуллаев, Лерайдер Салединов, Ферустем Исмаиловнан үкімлеріні шикеет бақылажақ. ФСБ хадимлері июль айында кекебі наразылықлар олмасындан қорқа. О вақыт онларже қырым татар фуалі Москваның қызыл мейданында репрессияларға қаршы наразылық кечірді. Эпсіні тұтып, ондан 20 бин рублеге қадар пара жазаларына белгіледілер. Июньнің 18-інде Русияның Женеве арби махкемесі 5 қырым татарына махкем етті. Эмиль Джемаденов, Айдер Салединов 12 елға апске алынды. Узейр Абдуллаев 13 елға, Рустем Исмаилов 14 елға, Теймур Абдуллаев ісе 17 елға махкем етілді. Эпсіні терроризмде қабатладылар. Сияси мабуслер үшін дуа Ахмеджит жеварындаки мамақ. Касабасында Ахмеджитте тұтылып, махкем етілген сияси мабуслерге дестек көстермек үшін дуа мерасымы кешірілді. Бойле шекілді топлашқанлар репрессияларға ве өткерілген махкемелерге қаршылық білдірді. И мы здесь собрались, большой группой мусульман, чтобы попросить Господа миров облегчить их положение, в ближайшее время вернуть их к своим семьям, к родителям. Мы надеемся только на Аллаха. Поэтому сегодня здесь собрались все братья, и мы пришли сюда для того, чтобы показать нашу солидарность вместе с этими братьями нашими, которые сидят сейчас в заключениях, сидят за свою идею, за свою веру. Дуада топлашқалар Москвада ярын кечерілерек махкемеден мүджезе беклемейлер. Мабуслер 2016 сенесі күзде яқыланған еді. Доказательства со стороны защиты фактически не рассматриваются. Доказательства со стороны обвинения не подлежат никакой критике и принимаются безоговорочно. Поэтому мы не верим в справедливое решение этого суда, которое должно быть лишь оправдательным. На сегодняшний момент идет гибридная депортация, то есть наших мужей, ребят, отцов, братьев сажают в тюрьмы, тем самым избавляются от нашего народа. Вот, поэтому
Да, борьба будет исключительно мирная, мы будем делать от себя все зависящее, но пока мы это можем делать. И очень надеемся, да, на то, что, иншалла, по воле Всевышнего все изменится. Русия Кереч Копры құрылмасыны битірді. Русиядан ішгал етілген Қырымны бағлаған демір елін ашмақ үшін хатта Владимир Путин де келді. О Копырны Керечтен Таманьға кеткен поездан кечті. Елжыларнен бұрынжы трен бүгін Санкт-Петербургтан шығып, Ақярға жол ала. Трен 2 күн кележектір. Ярынасе поезд Москвадан қатна башлайжақ. Ішгалшылар юк тренлеріні кележек сене июнь айындан ебермеге шандыра. Такие объекты инфраструктурного характера, как такой грандиозный мост, который вы построили, будет влиять на всю экономику. Поздравляю вас с этим событием. Украина президентінің Қырымдағы дайми темсілшілігінде демір ел әрекеті ашылушы қанунсыз деп Русия президенті ішгал етілген Қырымға келгенін тақбих еттілер. Меджлис рейсері Фачубаров есе Копыр ашылышыны медени дүнияға урметсізлік деді. Дүнияда миллиад байрамына азырлықлар өткерілгені вақыт Путин Копыр ашты. Чубаровнан сөздеріне көре Путин Копырынан қавилігінден емін олмағаны үшін онан трені тек үш вагондан ибарет еді дей. Қанунсыз құрылған Копырден қолланғанлар Украина қанунларыны боза дей. Чубаров медени дүнияны Русияда кешірілген әпсі ресми тедбірлерден вазгечмеге чағырды. Елжыларыны ташыжақ шыркетке санкциялар қолланмаға чағырды. Це є такий плівок в обличчя всьому західному політику і особливо тим президентам, які намагаються забезпечити так званий діалог з Путіном. Було б нормальним, якщо б наші спецслужби змогли б, це не важко, бо це є все в електронних системах, щоб знайшли списки всіх тисяч і тисяч пасажирів, які вже купили квитки на ці потяги, які незаконно будуть в'їжджати на тимчасово окуповану українську територію. Їх треба друкувати, треба шукати санкційні дії. Қырымды олған дегер хабарлер аққанда есе Невбет Әкелев қамыз. Ақмешітте Валиманға троллейбуслерінің әрекетіні яныдан башылаттылар. Шымды маршрутта 5 троллейбус чалыша. Ярым сатта бір кере олар 9-інжі маршрут бойынша Хастаханеден Аэрофлот жәддесіне юре. Бұ елінің соңына жешерде башқа маршрутларға бойу да 27 яны троллейбусны керсетмелі. Әвелде Симферополя Валиманына ел әрекеті қыш иш режиміне кечмесі себебінден қапаттылар. Бүгінден башла ПМП, Балеринки, Кирич, ЗАГС бинасыны боялайлар, ишлер аман-аман бір автайвелсі башланды. Шымды бинаға меркезей кырыш қапатылған. ЗАГС бинасына тек арттаке қапыдан кірмек мүмкін. ПМП-рінкіне боялап, ішғалчылер бинаға декат желпетіп, яны өвлелерінің сәйсіні арттырмақ істей. Қара дыныз астында Новый Свет қасабасы жыварларында атеш козлер ел баш наратыны ерлештірді. Бұны япмақ үчін дайверлер 15 метр тіленлікке далды. Ел баш тілегіне оңжақларыны Максус әлетлернен япыштырдылар. Наратыны тіклеген сон акция штракчілері атта ойнамаға тұрышты. Виктория Козуб, Заман, АТР. Журналист Джамаль Хашогджи давасы бойынша үкім шығарылды. Сауд Арабистанының махкемесі журналистінің өлдіруіне шекленген 8 кішіге үкім сесілендірді. Тақиқат бір ел девам етті. Насыл үкім олғаны вет дүнияда олған дегер вақиялар аққында Невет Әкелев қамыз. Джамаль Хашок жөлдүргенлер үчін өлім жазасы, энсер жаза 5 юбилейн сынға чақарылған, дауч кеші 24 елға апске ташланған. Оларны Истанбулдаки Сауд Арабистанның консулығында журналистінің өлдіруіне алақасы олғанында қабатлы оларақ таныдылар. Вақа кечкен ел октябрінің екісінде юз берді. Джамаль Хашок жевесе қаларыны ресмилештірмек үчін бинаға кіріп айып олды. Тақықчелерінің араштырмаларына көре оны өлдірділер, вебедені парчалап, алып кетті. Журналист Сауд Арабистанның ресми әкімиетіні тәнқит етеді. 2017 сенесінден башлап, Америка Бірлешкен Девлетлерінде яшайды.
Русіянин нуль дуруджі дарб'єси, руса скерлери сульєнин і длі бульгесини бомбалай. В'язка скалар теж клятнин тим сільджелери бульдергенлерине курє, да кыз аскер олмаган адам іля колды. Русу чаклары сульєден Туркеге йолларны уджуметты. Бөлетіп, качаклары чун йол капатылар. Русиллер башар асадны ордулары тарафында джинклеше ве шымды сянчылар незалететкен ордуларны бомбалай. Парижде Лион вокзалында чатышмалар, Сабадананда онлар женаразы джи сюрып керді. Олар фейерверклер ве туман шышкаларны атайды. Полис хадимлеры наразычыларны тынчландырмага тырышканда чатышмалар башланды. Адамлар да быркач Париж станциясы айрыджа Дженюби ве шарқы вокзалларны блок этілер. Французлар не факай слятларынен мемнун олмаганлары чун 19-й кун наразылык білдіре. Келечікте не факай алмақы чун французлар 64 елға қады. Дар чалышмага мечбур алачак. Шымды исе айрызына толган ишчелер нефакага 50 елдан сон чыга беле. Анна Макаренко, Заман, АТР. Бұда қада нетиже программасы сонына етепіңізге хайырлы ақшамлар тілейм. АТР-ден эсе айрылманы скорыш кенже.